Всем здравствуйте! Сегодня мы с вами опять же продолжаем тему винительного падежа, то есть прилагательные в винительном падеже. На прошлом занятии мы с вами рассмотрели, как же меняются прилагательные с неодушевленными существительными. Сегодня мы с вами рассмотрим, как меняются прилагательные с одушевленными существительными. Мен орысша түсіндіруге hareket етіп жатырмын. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Енді әсен сөйтіп орысша қосып бара беремін. Орысша түсіндіруге hareket қыламын. Как мы на первом занятии уже говорили, одушевленные существительные в винительном падеже меняются. Вместе с ними обязательно меняются и прилагательные. Давайте с вами рассмотрим. Существительные мужского рода, чтобы ответить на вопрос «кого», меняются. Если вы хотите использовать существительные с прилагательными, то прилагательные обязательно вместе с существительными меняются. Студент, знаю кого, студента. Теперь смотрите, какой студент? Новый студент. Знаю какого студента? Я знаю нового студента. Так как слово студент меняется, с ними вместе меняется и прилагательное. Посмотрите, как меняется прилагательное. Так, домашний кот. Кот отвечает на вопрос «кто?». Чтобы поменять слово «кот», чтобы оно ответило на вопрос «кого?», кот меняется на кота. Домашний кот. Кормила какого кота? Я кормила домашнего кота. Большой мальчик. Знаю большого мальчика. Теперь хочу обратить ваше внимание на вопрос. Смотрите, какой меняется на какого. Еще раз повторяю, когда вы отвечаете на вопросы в русском языке, то вы слушайте внимательно и обратите внимание на вопрос. Так как в самом вопросе, это именно касается прилагательных и местоимений тоже, прилагательных, то в вопросе само окончание используется. Жаңа не айтып өттім, және бір мәрте етбарыңызды қарата жақпан. Сұрау берген уақытында сіз жауап бере жақ болсаңыз, егер де келбеттілікке һәм алмастыларға тиісті сұраулар болса, сұраудың өзінде сол келбеттіліктің немесе алмастықтың қосымшасы болады. Соған ітбар береміз. Так, ый менен бітетұғын келбеттіліктер винительный падежі жаңылатылықлар менен ого болып өзгеріп кетеді. Ого алып кетеді. Екі и менен бітетін келбеттіліктер его болады. Сол жерде және бір нюанс бар, айтып кетейін. Например, советский человек. Просто пример. Ски менен бітетұғынлар екі и менен біткеніне қарамастан ого қосымшасын алып кетеді. Енді мына жерде мен ски деп түсіндіремін, разговорный, да, негізінде СК, это суффикс. Так, знаю, таниман, советский адам таниман. Знаю советского человека. Это чисто разговорный русский, поэтому те, кто знает русский, строго не судите. Я просто даю такие примеры, чтобы тем, которые только учатся говорить на русском языке, чтобы им было просто это понятно. Так, екі и менен бітетұғынлар его дедік, иә? Мына жерде бар қаратамыз, қараң, екі и менен біткендер мына жерде ого алып тұрды. Және бір мәрте қайталаймын. Егер де келбеттілік ски менен бітсе, сонда ого алады. Так, на прошлом занятии я вам уже говорила, что прилагательные местоимения с существительными и одушевленных, и неодушевленных женского рода меняются одинаково. Здесь тоже такая же ситуация. Смотрите, вопрос какая меняется на какую. На прошлом занятии с неодушевленными существительными вопрос точно так же менялся. Так, новая ученица, таза оқушы. Таза оқушыны көріп тұрпан. Вижу новую ученицу.
Қараң, ученица деген сөз ученицу болып өзгерген үшін алдындағы келбетілік өзгеріп тұрыпты. Мына жерде де тап сондай жағдай. Студент деген атлық студента болып қосымша алып тұрып па, өзгерді ме? Демек, алдындағы келбетілік өзгеруі шарт. Енді ең бір қызық жеріне келдік. Среднеродтағы жанлы атлықлар. Здесь тоже могут возникать вопросы, почему, если существительные одушевленные, почему же они не меняются? Просто такое правило, и все, это мы должны принять. Так как существительные среднего рода одушевленные в винительном падеже не меняются, вместе с ними и прилагательные тоже не меняются, так как существительное не поменялось. Енді қарапайша түсіндіріп өтемін. Көп адамларда сұрау туылады, не үшін жанлы атлық болса өзгерместен қалады? Бұған солайынша қабыл етеміз, қағидасы сондай, өзгермей қалады. Атлықтың өзі өзгермеген үшін алдындағы келбетілік те өзгерместен қалады. Бірақ бұл сөздер рус тілінде кімді деген сұрауға жауап береді. Кімді деп винительный падежде кім деген сұрауға негізінде жауап береді. Винительный падеж бойынша сұрауларыңыз бар болса, комментарийларда қалдырып кетеміз. Қызық болып отырған болса, лайклар қойып кетеміз, достарымызға жібереміз. Және қандай темаларды өтуді қалер едіңіз, білуді қалер едіңіз, солардың комментарийларда жазып кетсеңіз болады. До свидания.